Қазақстанда биылғы күзде кезектен тыс президент сайлауы өтеді. Мемлекет басшысы бүгінгі жолдауында осындай ұсыныс жасады. Қасым-Жомарт Тоқаев айтқандай, құрылысы енді басталған, әділ, жаңа Қазақстанда жаңа реформалар табысты жүзеге асуы тиіс. Президент ұсынысын депутаттар қолдап отыр, парламент құрамында келер жылы қайта жасақталатын болады. Және 2023-тің бірінші жартыжылдығында жоспарланған сайлау қазіргіден басқаша жолмен өтеді. 2024 жылы өтуі керек болған саяси науқанға қатысты президент тағы не айтты. Есілдің сол жағалауынан тілшіміз Гүлбағда Қайратқызы толықтырсын. Биылғы күзде қамбаны астыққа толтырып қана қоймай, ел іші саяси жаңалықтарға да толға алтыр. Басы президент сайлауымен басталмақ. Мемлекет басшысы бүгін қос палатаның алдында күздің бір күнінде кезектен тыс саяси додас өткізуді ұсынды. Нақты уақыты әлі белгісіз, бірақ сайлау туралы заңға сүйенсек, ол президент шешімін айтқан күннен бастап 2 ай ішінде өткізілуі тиіс. Орталық сайлау комиссиясы сайлау өткізілетін нақты күнді алда айта жатар. Бұл сайлауды өткізудегі Қасым-Жомарт Тоқаевтың мақсаты әділетті Қазақстанды құру жолында халықтың жаңа сенім мандатын айқындап беру. Өйткені жаңа Қазақстан жұртының алдында жаңа реформаларды табысты жүзеге асыру міндеті тұр. Мен биылғы күзде кезектен тыс президент сайлауын өткізуді ұсынамын. Әділетті Қазақстанды құру жолында түбегейлі және жан-жақты реформаларды табысты жүзеге асыру үшін халықтың жаңа сенім мандаты қажет. Мен үшін мемлекет мүддесі бәрінен биік. Сондықтан мен өкілеттік мерзімімді қысқартуға және кезектен тыс президент сайлауына баруға дайынмын. Мемлекет басшысы бұл сайлауға тас түйін дайын екенін айтты, ал өзге кандидаттарды қоғамдық бірлестіктер мен саяси партиялар ұсынатын болады. Заң бойынша оларға бір ғана үміткер ұсынуға рұқсат. Саяси күштердің алды сайлауға қатысуға ниетті екендерін мәлімдеп те үлгерді. Ақ жол партиясы үшін қайбір сайлау болса, біз оған қашанда дайынбыз. Себебі біздің бетіміз таза. Біз мына өзіміздің сайлаушыларымыз алдында алған мына не дейміз міндетімізді толыққанды атқарып отырмыз. Әрине, біз үшін ол оңай емес. Біз парламенттік ашылық, парламентте 12 ақ депутатымыз, 107 басқа депутат арасында. Сонда да біздің дауысымыз естілікті, сонда да біздің ұсыныстарымыз өтіп жатыр. Президенттікке түсетіндер 40 жасқа толған, мемлекеттік тілді еркін меңгерген, жоғары білімі бар. Қазақстанда соңғы 15 жыл бойы тұратын мемлекеттік қызметте немесе сайлаулы мемлекеттік лауазымдарда 5 жылдан кем емес жұмыс тәжірибесі бар. Сот үкімімен абақтыда отырмаған тумысынан Қазақстан азаматы болуы тиіс. Ал сайлау туралы заң сайлау өткеннен кейін өзгергелі тұр. Президент өкілеттілігі 5-тен 7 жылға ұзармақ, бірақ бір мерзімге ғана. Саяси өзгеріс жаңа өмірдің бастауы болмақ, дейді депутаттар. Шындап келетін болса, бірінші қаңтардан бастап біз жаңа өмірге аяқ басамыз. Сол жаңа өмірімізде, жаңа Қазақстанда бүкіл биліктің тармақтарының жаңаруы, жаңа саяси ойыншылардың алаңға келуі менің ойымша ел мүддесі үшін де, елдегі бәсекелестік үшін де қажетті қадам деп ойлаймын. Жұрттың көбісі қайта кезінше осы кезден айтып келді. Сіздер тараңыздар деді, басқа деді деген сияқты. Енді олай болатын болса, мінекей саяси доданың уақыты келді. Сол енді соған енді дұрыстап дайындалу керек. Қаңтар оқиғасынан кейін үкімет жаңарғанымен парламент халық ойлағандай тараған жоқ. Дегенмен президенттің бұған дейінгі жолдауында айтылған қос палатаға қатысты реформалар жүзеге асуы керек. Яғни мәжілістің ықпалы артып, ондағы депутаттық корпустың 70% пропорционалды, 30% мажоритарлы тәсілмен жасақталуы тиіс. Күшті президент ықпалды парламент есеп беретін үкімет қағидаты бойынша дамуға бет алған қазақстандықтар президент сайлауын аяқтай сала парламентті таратып депутаттарды сайлауға кіріспек. 2023 жылдың бірінші жарты жылдығында парламент пен мәслихатқа жаңа халық қалаулылары келеді. Одан кейін үкіметтің де жаңадан жасақталатыны айтпаса да түсінікті. Гүлбағда Қайратқызы, Роман Расулов, КТК.